жол су және тұрғын үй халық игілігі үшін тындырылған жұмыстардың қорытындысын қызылжар ауданының әкімі жанат сәдуақасов журналистермен кездесу барысында мәлім етті мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев 2025 жылға дейін барлық ауыл сапалы ауыз сумен қамтамасыз етілуі тиіс деді осыны тілеге тие кеткен атқамінер баяндамасын өңірдің көп бөлігінде айта айта жауыр болған тіршілік көзіне қатысты мәселеден бастады нашем районе из 15 тысяч дворов тринадцати аудан бойынша 15500 үйі бар оның сексен пайызына немесе он үш мыңына ауыз су кіргізілген біз екі жылдан сумен жабдықтау жерлерін жөндеу жұмыстарын бастадық нәтижесінде 16 алты ауылдағы қырық шақырым құбыр қалпына келтірілді биыл архангельская новокаменка және пенково елді мекендерінде су құбырын қайта құру жобасы басталды жол мәселесі күн тәртібінен түскен жоқ 2018 жылы ауданда небәрі 22 шақырым қалыпқа келтіріліпті оң өзгері алты орналған, ал бүгінде көрсеткіш 256 шақырымға және 44 ауылға жеткен 2024 жылға арналған жоспар әзір за эти годы мы сделали 50% асфальтных дорог районных биыл облыс әкімінің қолдауымен жет ауылдағы көшелерді жөндедік шаховское мен рассвет ауылдарына кіреберіс жолдар да қалыпқа келтірілді 2024 жылы бескөл белоя мен Налобина арасындағы жолдарды және сумноя мен вишневкаға кіреберіс беріс учаскені жөндемекшіміз жалпы айтқанда 31 шақырым жол жақсы деген деңгейге жетпек қызылжар ауданындағы көшелер 92 екі пайызға жарықтандырылған бұл көрсеткішті 100 пайызға жеткізу үшін келесі жылы 8 ауылға жары шамдар орнатылмақ құрылыста да табыстар бар болашақта бескөлде пәтер иелерінің саны артады второй пятиэтажный дом в рамках кредитного жилья мы строим қазіргі таңда бескөлде кезекті бес қабатты тұрғын үйдің құрылысы жүріп жатыр аудан бойынша 901 адам үй кезегінде тұр оның сексен үші көпбалалы отбасы өткен жылы көп көпбалалы жанұяға үй сатып алып бердік бұл тәжірибені жалғастыру ойда бар қызылжар ауданында медициналық мекеме тапшылығы сезілет. қазір 22 ауылда көмек көрсетілетін нысан жоқ аудан басшысы бұл бағытта жұмыс жүргізіліп жатқанын айтты ақжүніс мұқатае вадим мударисов мтрк